Екібастұзға премьер-министр Әлихан Смайылов келді. Үкімет басшысы жөндеу жүргізіліп жатқан нысандарды аралады. Жылу электростанциясының жұмысын көрді. Премьер-министр қазіргі уақытта тиісті тергеу жүргізіліп жатқанын, оның нәтижелері бойынша барлық кінәлі тұлғалар жауапқа тартылатынын айтты. Ол бірінші күннен бастап үкіметтің аса назарында. Сол күннен бері арнайы оперативтік штаб құрылып, оны облыс басшысы басқарып, тиісті жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Негізгі бұл апаттың себебі ол мынау желілердің тозығы және ТЭЦ-тің басқару жұмыстарының сәтсіздігі және тиісті инвестициялар салынбағаны. Енді осы ТЭЦ-тің иелерімен біз тиісті жұмыс жасап, енді осы жылыту маусымын олар толығымен ТЭЦ-тің және жылу желілерінің жұмысын, тұрақты жұмысын қамтамасыз ету керек.